Күңел ошырға ярый, август айында көйбір тәләплер юмшара. Хужа йоқлай, балкон дүрли. Тынышлық проспектындағы 72-ші юртта ут шыға. Үш күн дұғада хам игілікте. Түбән камалар құрбанға итін бәйреметтілер. НТР каналы үзішінде уамите сіз еңолықлар тапшырын қорысы студияда Рушне Сибатова. Хайырлы кеш! Ошы хауада күңіл ошы шаралары, концертлар ойыштырырға, хамаларда қотнашырға ярый. Август ойынан шеклеулер тоғында имшара. Әлігі еңалы кинотеатрлар, түнгі клублар, болулар ойыны бүлмелеріне де қоғыла. Аларда ішлей ола, тек ойрын бір шортлар білен. Тулырақ Гүлия Ниғматуллина. Сәхнаны рәтке китеру үшін үршілерге ұзақ вақыт керекмей. Ғойлі паркындағы амфитеатр ел үйтүшілеріні қабыл итерге әзір дейерлік. Қойбір сұрауларынығына хәл итерге керек. Шараны ұйыштырушылар 7 күн олдан Распотребнадзорына йозма шәкесетірге тейіш. Масы көлем болса да, онда қатнашушылар соны 50 кішіден де ортма өтелебі құйыла. Шундай ұқ шарт білен түнгі клублар, кинотеатрлар һәм балалар үшін ойын бөлмелеріне де үшілерге рұқсат етілі. Хәзер көпшілік түбән камалар ғойлелері білән бұш вақытларын паркларда һәм скверларда өткере шеклеулер емшару білән үстәмә күңіл ашу шараларда орта деген сөз. Сұраштыру күрсәткенше бүтін күші дә концертларға барыға батыршылық итмей, үйде отырып арушылар да юқ түгел. Ардық, бик ардық. Үйден шықмадық, үйде отырып тұрдық. Барасымыз келе енді хәзер. Маскалар кейберсенлер енді, перчаткалар обязательно, кебетлерде, общественный орындарда, қоя, особенно балалар көп енді, балаларды бек надо астерегать, самое главное енді. Қазір қорқымыз енді қазір. Бітті, бітті. Тойдық. Бәйрем болса мен келер едім, шынки мында бек рахат, оңайлы. Әліге шығар көлеміндегі шараларының тулы есімлігі әзір түгіл білгішілер оны шушы күнлерді түзі бітіріге уағда берді. Гүлия Ниғматуллина, Александр Халин, Рафаэль Рахипов, НТР Еңалықтары. Сұңғы тәулікте түбән камыда коронавирусны 2 яңа ұшырағы ұшықлана. Пациентларының бірсі пневмония білен госпитальді. Икіншісі ОРВИ білгілері білен үйінде тобиплар көзеті осында дәуалана. Ғымымен бүгінге олғанда біздің районда COVID-19 вирусы білен 247 кіші ауыры, 218-і сауға. Балконы яңғанда хужа кіші тыныш қына йықлап йотқан. Тынышлық проспектындағы 72-ші юртта яңғын шыған. Ялқын тілләрін ұзы барушылар көріп ала. Шулар ұқ мақсус ғызметлеріні шақырталар. Ошықланғанша от фатир хужасының ғайбы арқасында шыған. Ол ертен спиртлы ішімлік қуланып тәмәкі торта да йықларға йота. Нәтижеде аның балконы тулысы білен йонып біте. Әбөлмесі құрым білен қаплана. Икісіне де ремонт уздырырға керек болашақ. Инспекторлар әрдәшілеріне шираттағы тапқыр ғади қорқынышсызлық қоғыделерін өтерге шақыра. 2 елдан соң хүкім қорары шығаралар. 2 юрат 16 ешілік студент қызының өлімінде ғайыпле деп саналған суд үші нәқ міне шының қадар бара. 2018 елінің сентябр ойында ғайыпле деп саналған юратлар бір қызыны фатирға шақыралар. Нәтижеде ол аның терезесінен еғіліп түрше хам өле. Фаразларының бірсі бойынша ол өзін күшлеуден сақлап секіре. Дәулет ғайыплеушісі әлігі фикіріне хоплый. Тек соңынан бір ираттан ғұмымен барлық ғайыпне алалар. Нәтижеде екіншісіне 6 ел түрме берелер. Бірінші мектеп янындағы тошландық бина юртсыз кішілеріні сыйындыра. Нәтижеде береде тауыш тынмай. Үстеуіне гел көңілсіз халер болып тұра. Кішкіне янғынлар шыға. Бұларының барсы да түзішілер урамында ешеуші 7-ші юрт ешеушілеріне бірде ұшамай. Әлігі урынна район ешеушілері бомжылар еші тұрған урын деп отылар. Қойшандыр береді гаражлар болған. Тек қазір бірінші мектеп янында орнашқан урынны кішілер шетлетіп ұзарға тырыша. Бұл дворовый зонны көптен шештіра керек енді. Мында жиын алкоголиклар жиылып, ішіп жаталар. Бұларға мында бұларға да ярамай. Потому что мында бір яқтан қорасаң детский площадка бар. Бұл яқтан қорасаң бұл тошландық жер. Опасны жүрген мында. Особенно кеш білен. Ну, вообще, былай объективно қорасаң, мәктеп янында мұндай территория болуға тиіш түгел. Шөплеріне береді йорт ешеушілері өзләрі де қолдыра екен. Нәтижеде зор үйімлер барлыққа келе. Ношар ес фатирларға қадар өтіп кіре. Енішеде гіне білім йорты да орнашқан. Әтиенелер балалары үшін бұршыла. Шуңа да мәктепке ұзатып келелер, қоршы олалар.
Бүтін кіші, бүтін халық шушында туалетка кірді. Сіз әлі ішіне кірдіңіз ме? Суқбай кішілер білен наркоманнар береді өзлерін көрініп тұрғанша юртта көбі хесіте. Гаражлар хужасын ізле, біз жилье идереші компаниясын әміріжіғат еттік. Анда бізні тұрак коммуналь хужалығы департаментына жіберділер. Береді ошықланғанша, гаражлар ойрым бір кішінің шәхси мілкі. Хужасы Қозанда еші. Аның білен нешік ілімтеге кірерге екендігін бірсі де білмей. Шуңа да кішілер өз проблемалары білен юзге юз қолалар. Түбән Камалар 4 сағат ішінде 4 миллион сум оқша жиялар. Әлігі сумма 27 яшлік Кирилл Апшаровны дәулауға тұтылашақ. Тобиплар аның бош мейінде шеш табалар. Егітіне Мәскеудегі Бурденко есіміндегі нейрохирургия өзегіне операцияға жіберер үшін, аның қойлесіне нәқ мұна 500 мін оқша жетмей. Біздің каналда материал шыққаннан сын оқшалар сонаулы сағатта жиыла. Қазір жию тұқтатыла. Кирилл Апшаровны ауыр халде қолдырмағанлары үшін битара болмаған Түбән Камалларға зор рәхмет. Сіздің де сілер еңіліқларығыз, ортақлашыр қабірлерігіз болса, шолтыра тұғыз, еозығыз, келігіз фотоларына ватсапқа да жібер аласыз. Аның номері 8917-90-73-077. Шолтыра тұлар тәулік әленесі қабыл етілі. Түбән Камалар Құрбан бейремне білгіледілер. Мүсілманларының зұғыр бейремнерінің бірсіне мүнглеген Түбән Камалы қам шәрі біз қунақлары жиыла. Қоғиделер бойынша келушілер маска перчаткадан бола қам өзләрі білен намазлық олып келе. Берем намазы ертенгі 4-ші йортыда бошланып кете. Толырақ Альбина Вәлиева дәуам ете. Сағаттілерінде ертенгі 4-ші орты Түбән Камызек жәмек мешітінде Құрбан ғайты бейрем етілі. Бұйыл ол эпидемиологик вәзғиетке бейлері үште ойрым форматта оза. Дин тұтушылар битлек, перчатка ке бейрем намазына баса. Бина ішінде 90 кіші қолғанлары ошы хауада дығақыла. Құрметлі шақардашларыбыз, дин кардашларыбыз, сізні ішін көңілден ұшбу олық бейрем білен Құрбан ғайыты білен құтлыйбыз. Аллах тәлі біздің бүтін қылған изгі ғамәлеріні, ғибадетлеріні өзінің кең рахматты білен қалардан қылсын. Бүтін Нижний Камский кішілерін, бүтін мүсілманларыны бейрем білен. Бүтін ісіне бүтін дүния рахаты. Бігерек те біз балабызны юғаттық. Кімнің балалары бар, балаларын сұқласынлар еді. Ғайыт күндері мүбәрәк болсын бүтін мүсілманларға. Құрбан ғайты хош тәмамлануын оңлата изгі жерлерге мүмкінлігі болған хәр мүсілман борға тиештік. Бұйыл коронавирус көру құрқынышы сәбәплі Сұғуд Ғарабстаны хүкіметі шит илден келушілер үшін юларны йопты. Бұл мәшет территориясында құрбан шалу ұйыштырылмай жолайды хайрия итін қобыл иту ұрыны бұлдырылған береге итіні 3 күн дауымында олып келерге бола. Сорықлар Түбән Кама районында сотылды. Бейлері түрлі 6 мүннен олып 12-ге қадар құрбан итті ғадетті 3-ке бүліне. Бір үлішін хужа кіші ғойлесіне қолдыра, екіншісі туғанларына, үшіншісі мұқтажларға торатыла. Бүтін тілеген кісі, енді тілеген қатлі ит алып келелі, анда біздің график бар, анда ертен 3 сағат, бүлі қатлі, анда үйледен сұң, бүлі қатлі итін алып келіп бұла. Анар енді мұна 3 күн жиғаннан сұң, соңынан енді шәхәр көлем, шәхәр бұйлап, біздің анда списктар бар мұқтажларының, аларға енді жиылған иттен қорап, көлеміне қорап жиылған иттінің қар бір кісіге енді бір үліш шағасы қам аларға үйлеріне ол ілтіп берілшек. Сөзінде тұрдылар қолықтан қобыл итілген күштенешіні физик мүмкінліклері шеклі кішілерге тораттылар барлығы 260 жиылма. Анда 2 килограмм құрбан иті пұлау хам салат кіре. Бұ қадар зұрлаған үшін шәһәрдешілер рахметлерін білдіре. Алдағы 3 күнде құрбан иті тоғын 400 кішілге топшылашақ мұқтажылар ісімлігін жерлі өз идере рейслері физик мүмкінліклері шекленген кішілер үшін үшлеуші іштимағы үшмалар әм ертлар бойынша үлкен нәртізейім. Альбин Вәлиева, Рафаль Рақыпов, НТР-ңқлары.
Хауа десанты ғаскерлері ұйышуына 90 ел тулашыл оңайдан бейрем соғышы интернационалистларға бағышлап ойылған хайкел янында ұзам. Анда бошларына зенгер сот істегі беретлар киген түшлеріне медаль тоққан иратларғына төгіл, аларның тұрмыш іптешлері балылары да келе. Түбен Кама районынан хауа ғаскерлерінде мінге яқын кіші қызмет ете. Әйтерге керек бейрем тыныш ұзам. Традиция бойынша фонтанда құйнырға тілеушілер болмай, десантшылар біргелешіп оралашуға фотоға түшуге үстінлік берелер. Яңалық ұшады ейсе көрме қолдығызма, бір шылмағасы біздің топшыру ертенгі сағат 6-да қобатланып көрсетілі. Шығарылышлар ВКонтакте шілтеріндегі туған яқ түркімінде де орнаштырылып бара. Яңалықлардан сың Валоқы топшыруын қарарға тәғдем етебіз. Біздің канал білен бірге болығыз. Бүгінгі мені шулар, мен Раушын Есебатова сізнің білен келесі шырашыларға қадар сау болашам. Кешілерігіз мотор ұссын. Дүртінші августа Түбен Камыда күн бұлытлы болашақ. Яңғыр күтілем күндіз 20, түнде 15 градус жылы болар деп фаразлана. Алдағы күндерде жылытшақ күндер қояшлы болашақ. Температура 31 градусқа қадар жетешек деп уағдали синоптиклар.